2 декабр, саат түнгі 1:00 Реал Мадрид өз үйіде Сантьяго Бернабеуда Атлетик Билбао клубыны қабыл қылады. Бұл ойындан авал, яна бір темаға тоқталып отмақшымын, албатты бұл жиянгілік емес, ескілік. Аргентина хамда айны вақытта PSG клубы хұжымшысы Лионель Месси 7-ші бар алтын топқа мұнасып деп көрілді. Сорын 29 ноябрь күні үнге тапшырылды. Үнің асасы рақабатшысы Польша хамда Бавария клубы хұжымшысы Левандовски елінің ең яқшы футболшысы номинациясында алып болды. Албатты бұл көпләп етірозылаға сабап болды. Көпшілік нашылар, мұтахаслар, футболшыларының фікірі көрі бұл сорын көбірақ Левандовски берілші керек еді. Жасам мен ең яқшы ойынды мавсум якуне көрі қайта азанықланышыны тоқсы түшінмеймін бә интернетті көпләп үштімай тармақларда бұл борада бақшасызсаңыз бақсы түйімасылығыны көріш мүмкін. Нема бұрын тақтырда қам Месси 7-ші бар алтын топыны қолге кіріпті бә мен Месси мұхлысыларыны бұл білән табырғылаймын. Келін біз енді Ла Лиганың 9-ші турге Реал ва Атлетик ортасы болып отырған бақсыға қайтамыз. Адашмасам 9-ші тур ойынлары октябрь ойыны башларда болып өткен еді. Мадридтің Реал клубы қар ойында рақиблардан ачко тартып алмақты. Лакин қаймақ рәңгілерге мұнасып рақобатшы болу алышы қазірше анық емес. Карло Анчелотти жамоа білен яқшы тіл тапышты ва жиғашыларыны оптимал комбинациясыны топы алды. Қолай верса, Кролик клубының лазареті қам тиялы бомбош. Бұ әсі клубке Ла Лигада қам, Европа Чемпионы Лигасыда қам пешқадамдікіні қолай кіршіке албатты ордан бермақты. Европа Чемпионы Лигасыда қам өзі бұқы пешқадамге әйләні болды ва кейінге басқыш өлімасын мұнтаттан авал қал қылды. Европа Чемпионы Лигасының ақырғы турда Реал Мадрид Шериф Үсустан 3-0 қысабыда ерік қысабыда қалабы қазанды ва өз әләміні алды. Лигада тілбір қысабыда ғалаба қазанды. Ғалаба қолының 87-ші дәқіқада Винни Джуниор еолады. Ва үш бұ ойында Тибо Куртуаның бір нече сейфлеріні қам қайт етіп отышымыз лазым. Жарақатлар сабап, үш бақсызға Бейл ва Себалиос түші олмайды. Хамда яқшы сфот формасы емәсігізі сабақлы Эден Азар қам жамағы еңден бері олмайды. Билбао жамоасы ісі хар елгідік беқаров ойнашты давам етмақты ва турни жадвалының өзіге мақш жойды экваторыда кетмақты. Басқылар 14-ші турдан су 4-ті ғалабы ва 8-ті дұрғайыны қайт еткен қолды 20 ачко ва 8-ші орны егеліп тұрышты. Соңы 5 турда қызыл оқылар ғалабы қозыны олмай аптылар. 0-0 ва 1-1 қысабыны яқш құрадыған бұл Билбао еліклер 14-ші турдан су 13 бұл рақып давазыларыны жол етішкен қолыз. Бұл шуашуға қандай тахмин берішіміз мүмкін. Өз майданыда, мұрысларының қолда қотлашы осыда ва Ла Лигадағы мағлубатсы сериясыны етістігі еткәш рухиятыда ойнадыған ва пешқадамлығының сақылып қолмақшы болу еткен пешқадамлығының яна да ашқолағаны көбейтірмақшы бұл Реал Мадридінің алыба қазанышыға шұққай ең. Екен бұл осан болмайды деп ойлаймын, қар қалда басқыла грантларға қаршы қанды ойнашының жуда яқшы білішады. Айнан Атлетик Билбао Реал клубына январ айда болып өткен Суперкубик ярым финалыда мағлуб еткен 2-1 қысабыда. Шынан келіп чықып, мен шын айта алышым мүмкін ке, Билбао хеч болмайгенді бірінші тайында өз дарвазасын дәқірсізгенен сақлап қолап олады. Бізді қазірше харқалды бүгінші шула. Хайткенче Реал Мадрид хамды Карим Бензема мұқылсыларге шыны айтмақшымай ки, бәлкі 2022-ші елге Қатарда болып өтәдіген мүндиядан соң Карим Бенземаға хан алтын топ берішар. Арқалды хаммасы өзінің ойағыда. Айыр саламат болады.